2009 жылы қазақ-қырғыз шекарасы туралы келісім жасалып біткен. Соған қарамастан қырғыз жағы 5000 гектарға жуық жерді сұрауы отандық сарапшылардың ашуына тиіпті. Бұл көршілердің мемлекетті басқару жүйесінің жоқтығын көрсетеді деген пікірде айтылды. Бұндай оқиғаға назар аудармауға қақымыз жоқ. Қырғызстанға тасымалданатын Қазақстан тауарларына санкция жариялау керек. Көптеген инвестицияның оларға бізден тартылатынын да ескерген абзал. Жер сұраулары заңға тоңбақ. Сол себепті қатал шаралар қабылдау керек. Қазір Қырғызстанда парламенттік республика, президенттік емес. Саясаттанушы Расул Жұмалы демократиялық қадамдарды жасап үлгерген көршілердің саяси ахуалын ескерген абзал. Және олардың қандай да бір талаптарына шалт жауап қайтармау керек дейді. Ал Орталық Азиядағы су мәселесі ежелдің күн тәртібінде тұрғандығы жасырын емес. Сондықтан әр мемлекет өздері үшін тиімді келісім жасауға мүдделі болу керектігін айтады. Қырғыздар мен тәжіктер жеткілікті дәрежеде су жіберетін болса, өздеріне жаңағы электр қуаты қалмай қалады. Бұл жағында бір түсінуіміз керек. Олардың жаңағыдай ұлттық мүдделерін қызбалыққа салынуға болмайды біріншіден. Екіншіден бұл сырттан жасалып отырған арандатулар болуы мүмкін. Әрі мемлекеттердің атын атамай қояйық. Көксай су арнасы 2 ауылға өмір көзі десек те, судан жерді орналасқан мәселе үкімет басшылары арасында шешілді. Жамбылдың Жуалы ауданынан 1500 гектар жер уақытша Қырғыз жағына мал жаюға берілді. Ал Қазақстан жағы өз су арнасының құрылысын келесі жылға жоспарлап отыр.